Assalamu alaikum ardaqta ağayın eferde. Siz ne deysiz bağdarlamasa? Bizdiñ bugünkü taqırıbımız azık-түлік қауіпсіздігін қамту, ауыл шаруашылығын қолдау. Бұл турасында кеше өткен мәжіліс отырысында Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев атап өткен болатын. Ол өзекті мәселелерді тізбектеп, шешу жолдарында нақтылап айтты. Енді біздің студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Бұл Мақсат Балқыбай ағамыз. Қазақтың Ақбас сыйыры Республикалық палатасының өңірлік өкілі. Жаслан Халиуллин, Батыс Қазақстан ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы. Және біздің ғалымымыз Батыс Қазақстан агротехникалық университеті ғылым басқармасының басшысы Айгүл Қазанбаева. Сондай-ақ біздің хабарымызға фермерлер ауыл шаруашылығын саласында еңбектеніп жүрген іскер жандар қатысып отыр. Бұл Ақылбек Сағит, Мұқадес шаруа қожалығының басшысы, және Нұртай Жұмашев, Тасқала ет жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры. Енді хабарымызды бастамас бұрын президенттің не айтқанын тағы тыңдап өтелік. Ауыл шаруашылығына ерекше назар аудару керек. Соңғы жылы елімізде қуаңшылық болды. Былтырға қарағанда жиналған астық көлемі 4 миллион тоннаға кемінді. Бұл шикізатпен және жем шөппен қамтамасыз ету ісіне әсер етті. Болжам бойынша биылда ақуал күрделі болуы мүмкін. Үкімет тұқыммен, жем шөппен, тыңайтқышпен қамтамасыз ету мәселелерін және егін егу науқанын қатаң бақылауда ұстауы тиіс. Субсидияны тұрақты беруге қатысты мәселе жиі көтеріледі. Мен бұған дейін субсидиялау тәсілдерін қайта қарау қажеттігі туралы тапсырма берген болатынмын. Бұл жұмыс қысқа мерзім ішінде атқарылуға тиіс. Біз субсидия алуды жеңілдетуге, оның қолжетімді болуын және ашықтығын қамтамасыз етуге тиіспіз. Жорда болған заң бұзушылықтардың қайталануына жол бермеу маңызды. Алдағы 3 жылда азық-түлік қауіпсіздігі мәселесін түбегейлі шешу қажет. Бұл үкімет пен әкімдердің алдында тұрған негізгі басымдық екеніне айрықша назар аударамын. Егер нарықта азық-түлік тауарлары мол болмаса, инфляцияны ұстап тұруға ешқандай шара көмектеспейді. Енді айтылған мәселелерді рет-ретімен талқыласақ, президент мына қуаңшылық болды деп жатыр, егін шықпай қалды деді. Осы орайда үкіметке тапсырма да берді. Тұқыммен, жемшөппен, тыңайтқышпен қамтамасыз ету, егін науқанын қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Осы орайда біздің өңірде бұл мәселелер қалай іске аспақ? Бұндай жағдайлар бізде де орын алды ғой. Мысалы үшін өткен қыста шаруалар деген ауыл тұрғындары жемшөптен тарыққаны есімізде. Биыл егіннің шығымдылығы аз болды. Енді жалпы президенттің тапсырмасына сәйкес қандай жұмыстар қолға алынады, жоспар бар ма? Бірінші сұрағымызды енді ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Жаслан Халиуллинге жолдайық. Қайырлы күн, құрметті жерлестер. Жаңа баршамызды тыңдап өткеніміздей, елбасы мемлекет басшысы, яғни нақты тапсырмалар берді. Бұл ауыл шаруашылығы саласының алдына нақты міндеттер қай уақытта да қойылып, сол міндеттер жүзеге асыру бойынша шаралар қабылданып келеді. Себебі ауыл шаруашылығы саласы азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ететін негізгі сала болғасын, ол стратегиялық негізгі бағыттардың бірі болып есептеледі. Соған байланысты қай уақытта да осы саланың алдына қойылған міндеттер, нақты талаптар қойылып, сол бағытта жұмыстар атқарылады. Енді жаңа айтылған мәселелерге келетін болсақ, былтырғы жылы, яғни 2021 жылы қуаңшылық болғаны біздің өңірімізде де мәлім. Жалпы республика бойынша жаңа көрсеткіштерді естіп өтсек, біздің облысымыз бойынша да былтырғы жылы 170 мың тонна көлемінде дән дақылдар жиналды. Ол алдыңғы жылғы
көлеммен салыстыратын болсақ, алдыңғы жылы 2020 жылы, яғни 294 мың тонна өнім алынған болатын. Орташа өнімділік 1 гектардан 12,9 центнер 2020 жылы болса, 2021-де 7,2 центнер гектарды құрады. Дегенмен бұл алынған өнім көлемі өзіміздің азық-түлік қауіпсіздігімізді қамтамасыз етуге облыс тұрғындарын жеткілікті көлем жаңағы тұтыну нормаларына сәйкес және қажетті тұқым көлемінде биылғы жылға егетін қамтамасыз етуге толық мүмкіндік береді. Оның сыртында қалған көлемді жаңағы қыстаққа қажетті азықтық жем ретінде пайдаланып жетіспейтін көлемдер болса, азықтық жемге жаңа көршілес Ресей Федерациясының облыстарынан және басқа ішкі өңірлерімізден тасымалдау жұмыстары жүргізіліп, қыстаққа өткізіліп жатыр. Бұл жерде айта кету керек, жаңағы дән дақылдарының өніміне қатысты мал азықтық дақылдар жаңағы көрсеткіштер басқа жерден тасайтын болсақ, нақты мына ірі мал азығы дейміз, яғни шөп бізде көктемде ауа райының қолайлылығына байланысты шөп бойынша жақсы өнім алынды. Облыс көлемінде 2 миллион тонның үстінде ірі мал азығы дайындалды. Ол былтырғы жылмен салыстыратын болсақ, былтырғы жылы 1 миллион 600 мың тонның үстінде дайындалған болатын. Яғни дәнді дақылдарға алынған өніміз 2020 жылмен салыстырмалы төмен болса, нақты қыстаққа қажетті жаңағы ірі мал азығы шөбіміз дайындалған толықтай қажеттілікті жауға мүмкіндік береді. Яғни ол 115%-ға жақындай қажеттіліктің жоспары дайындалды. Сондықтан бұл қыстақ мәселесінде жаңағы мал азықтық жетіспеушілігі байқалмайды деп жоспарлап отырмыз және азықтық қажеттілікті де қамтамасыз етеміз. Бұл жерде айта кету керек, біздің облысымыздың орналасу, географиялық орналасу жағдайына байланысты жаңа Ресей Федерациясымен және ішкі өзіміздің еліміздің басқа өңірлерінің арасында транзиттік географиялық орналасуымыз транзиттік бағытта болып отыр. Сондықтан жаңағы біздің басқа өңірлерден келетін немесе шетелден келетін және ішкі нарыққа тасымалдау кезінде бізде жаңағы қажетті көлемді сол транзитпен өтіп жатқан тауарлардан да алуға толық мүмкіндік бар. Астық пен жемшөптен ешқандай қиындық болмайды деп тұрсыз сонда. Мәселе туындамау керек. Жалпы шаруалар енді өздеріңіз тікелей жұмыс істеп жүрсіздер. Екі шаруашылықта сіздердің мысалы үшін асыл тұқымды мал өсірумен айналысасыздар. Жалпы биыл қалай іске асты бұл шаруа? Қиындықтар бар ма бұл салада мысалы үшін? Бана жемшөп әзірлеу, дайындауда бана президент айтқан. Айтып жатсыздар, қуаншылық жыл деп соңғы мына 2 жылдан бері қуаншылық жыл біз батыс қазақстан облысында бізден адам шегіп келеміз. Бұл жерде көбіне бана батыс өңірлер, оңтүстік жақтары. Ана жаңғала сол жақтарында көбіне шөптің азық дайындық өте қиын. Қуаншылық болғасын жерде. Ол жерде қуаншылықтың бір бөлек, одан бөлек ол жерде су шықпай жатыр. Бағанағы каналдарымыз бар, біздердің сол каналмен су нақты уақытында су жетпейді. Сол шөптен бағана жайылымға су шықпағасын жерде шөптің алу өнімі қиын болып тұр жағында. Енді биыл жылы қалай болатынында алланың өзі көрсетеді ғой енді. Қардың суы жаман емес, но болашақта ол шөп, жемшөпті жеткізуге қандай сала, қандай бір бір бағдарлама бірден ойластырып шығаруға ма, әлде банада өткен жолы президентіміз айтқан Қасым Жомарт Кемелұлы банаға жемшөпті сыртқа шығармау керек ең әуелі. Банаға уборка кезінде дейміз ғой, бана дайындап жатқан кезде жемшөп бізге көбіне далаға шығып кетеді. Сол бана 5-ші класс жемдердің барлығында осы жерде ұстап қалуға. Себебі біздерге бана көрсетіледі, тек қана 3-ші, 2-ші класстан жем шығаруға болмайды деп. Ол енді бана астыққа, нанға баратын нәрсе. Ал енді малдың азығы ретінде 5-ші класс. Сол 5-ші класста да шығармау керек. Шетке өзіміз бірінші қамтып өзіміз облысты содан кейін тек қана сатуға болады онысын. Бізде бана шектеуге ол кіріспеген, көрсетілген банағы жемшөпті көрсетеді де банағы классыңыз көрсетеді, екінші үшінші класс шығаруға болмайды деді. Сосын бана сыйлы сенажды жасап көрсетеді, оны шығаруға болмайды деп. Бірақ сыйлы сенаж жасайтын біздің облысымызда көп адам емес, көп қожалық емес. Жемшөп шығарып жіберу деген экспорттау сонда деген бағасына да әсер етеді ғой. Мәселен қазір арпа қарабидайлардың құны 100 мыңнан аса тоннасына да. Сол себептен де соған келіп тұр ғой бәрі де айналып келгенде. Былтырлары мысалы үшін 60-65 мың болды. Былтыр сол шаман айналасында, ең қымбат сағында 80 мыңға дейін барды. Биыл сосын қуаншылықтың да әсері бар ғой енді. Кімдеген банағы жағар майында дайындау, сол техниканың бағасы да бәрі қымбат. Сол себептен әркім өзі өнімін қандай айтқанмен де пайда тапқысы келеді, сол себептен бағасын көтеріп сатып отыр. Енді одан басқа төмен сатса кім минусқа жұмыс жасайды? Ақылбек аға, қандай ұсынысыңыз бар бұл бағытта? Енді жаңа Нұртай әріптесім айтып кеткендей, енді біздің мен өзім Ақжайық ауданындамын.
Bizde de osu jem-şöp meselesi öte kürdeli, jalpı avdan boyunca. Sebebi, burundağday Sovet hükümetin uaktında köl tavandarga jaqsı su şıqatın et. Yani, özleriniz bilesizdir, osu bizim zayığımızın suğunun da azdığının kesiri. Kaz köl tavanga tügülü, ana özümüzdün mal suaratın kanallarımızda su bolsa bolaşaqta dep soğan ümit artıp otırıq. Şimdi hükümet osu mına jem-şöp meselesini dayındauda жаңа система дейді ғой, жаңа суармалы түрде. Соған көшіңіздер деп атыр. Оның да енді біршама сұрақтар бар. Оған да әжептәуір қаражат керек. Осыны біз облыс көлемінде әлі талқылап отырмыз осы былтырдан бері. Енді биылғы жылда ала болса, соны пилоттық проект жөнінде дейміз бе, біздің осы оңтүстік аудандарға енгізгіміз келеді. Енді нәтижесін көреміз. Бірақ енді соңғы 3 жылда осы жаңағыла Ақжайық дейміз аудандары, мына Қасталов аудандары, көбіне осы оңтүстік аудандары, солтүстік аудандары дейміз, мына батыс аудандардан шөпті дайындауға тура келді. Оны осы халықта көрді, КамАЗ-ГамАЗ шөпті сол жақтарға тасып атқан. Ол әрине сол жердегі шөптің жетіспеушілігінің кесірі сол. Ол деген шөпті жетіспеу емес, ол болашақта еттің бағасын өсіруді соған арқа соған соғады ғой. Себебі жақын жерден сен тасымалдаған шөппенен алыстан арбалаған бана шөптің құны да соған көтеріледі. Есесіне малдың банағы, былай айтқанда бір аналық малдың қыстан ұстап шығу мысалға құны 50 мың болса, сен тасымалдағасын ол 70-80 мыңға дейін барады. Сол себептен еттің құны да соған байланысты өседі. Енді бана елбасы айтып атқан азық-түлікті дайындау дейді. Жәке, өзіңіз сіз бұл кезде управленияда барсыз. Мына бұрын 2000 біз енді 2013-те бастадық. 2013-тен 2018-ге дейін ба, 2017-ге дейін ба екен есіңізде болса, манағы азық-түлік малдың қармағы емес, манағы шөп жерге еккен дақылдарға субсидия төленді. Соны қайтадан іске асырса бола ма екен? Бұл жерде қалай болады? Бұл жерде манағы көп мысалға бір облыстардың бір аудандарда былай айтқанда табиғи шыққан шөпті далалық желді шөлейт жерлер шауып алады. Бана су шықса каналға тағы басқа жайылымдарға су шықса соны шабады. Егер де екпелі шөппен қандай айтқанда ол өнімін береді ғой. Соған бір үкімет жағынан бір бана субсидиялау болса, соны қайтып сол параны іске қосса, ол қалай болады екен ар жағы? Проекттерге соларды қосып берсе кезінде мысалға біз 2003-те бастаған кезде 2013-тен 2017-ге дейін бұл программа болды. Ол кезде былай болды. Ана еркек шөп дейміз ғой, жетінек бар, ол жерде суданка бар, бір жылдық шөп, иә, гектардың субсидия ғой ол жерде берілген. Соларға, по-моему, шатыспасам, сол кезде оларға 4800 теңгеден берді гектарына. Бірақ рет, жылына бір рет береді, тек қана бір ектің бірі береді. Бабовый культур дейміз, ол жерге бар, люцерна кіреді ол жерде. Ол жерде люцерна бар. Испарцет бар, сол шөптердің бәрі бабовый культура жатады. Оларға жылына, то есть бір еккеннен кейін 3 жыл қатарынан гектарына тоже субсидия берді. Сол бағдарламаға қайтып іске қосып қалды. Қазір бұндай бағдарлама жоқ. Қазір бұндай бағдарлама жоқ. Сол 17-де ме сол бағдарлама тоқтады, сонымен қазір ол бағдарлама жоқ. Онда есептеп қарап қалай болады екен? Қасым-Жомарт Кемелұлының айтқан тапсырмаларының ішінде де тапсырған осы субсидиялау мәселелерін тоқталу өтті. Бұл бойынша бүгін жаңадан құрылған үкімет отырысы болып, таңертең министрліктің баяндамасы болды, ауыл шаруашылығы министрі Қарашөкеев мырзаның. Сол баяндамаларға сәйкес, барша енді министрлік тарапынан да жоспарланып отқан өзгерістерді селекторлық кеңес өткізіп, жаңағы онлайн режимде Facebook-тан, YouTube-тан ұсынған болатын осыған дейін де. Сол жаңадан өзгерістер, жүйелі өзгерістер енгізу жоспарланып жатыр. Сол түбегейлі өзгерістер болады деп айтылған, оның алдында да жаңа моноқалалар мәселесі бойынша Жезқазған қаласында да өткен кеңесте де президент тапсырма берген болатын, осы мәселені зерделеп толықтай қарау деп. Осыған байланысты қазір көптеген ұсыныстар жіберіліп жатыр. Сол ұсыныстардың ішінде ескеріп ұсынуға дайынбыз осы мәселені. Ол жерде жаңа айтып отқаныңыздай гектарлық субсидия, жаңа басым дақылдарды субсидиялау бағдарламасы болды. Бір гектарға мал азық дақылдарға ең үлкен норматив жаңағы мал азық дақылдардың түрлеріне қарай 9000 теңгеге дейін болған болатын. Ол енді белгілі бір себептерге байланысты 2017 жылы бағдарлама тоқтады. Енді алда бүгінгі таңда нақты мал азық дақылдарға келетін болсақ, сатып алынған жаңағы мал азық дақылдардың тұқымдарын 50%-ын 70%-ға дейін субсидиялау, жаңағы олардың гибрид дейміз тұқымдардың жаңағы бірінші репродукция, жоғары репродукция, жаңа бірегей тұқым деп өздері бөлінеді, соған байланысты 70%-ға дейін субсидиялау қаралған.
Сонымен қатар бұл бағытта жаңағы пайдалануға алқаптарда пестицидтер, гербицидтерді, минералды тыңайтқыштарды субсидиялау ғана бар. Ал ертеректе ол бағдарлама болған кезде жаңағы барлық шығындардың барлығын жаңағы ГСМ-і бар кететін, жаңағы тұқым барлық удобрение кететін салынатын жаңағы тыңайтқыштардың барлық құнын есептеп гектарға шағып жаңа шығындарды субсидиялау қарастырылған болатын. Бұл мәселелерді де онда қорытып, жинақтап біз ұсыныс беруге дайынбыз. Жоқ, ол жерде есебіміз менде бар. Егер есеп керек болса, анарда қандай тиімді болатын себебі былай айтқанда, мысалы алғы жерде, мысалы мен өз басыма былай айтқанда, өзімнен бастасақ, мысалы мен қазір малдың азығын дайындау үшін мен 3000 гектар жер шабам. 3000 гектар жер шабам, ол табиғи шығатын шөп. Ол жауын шашын болса, қазіргі мына қыстың мезгіліне байланысты жерге ылғал түсетін болса, ол шөп шығады. 3000 гектарын жинайсың, дайындайсың. А, былтыр жылда қуаншылық болды, былтыр жыл жерде шықпады. Осы мына 2021-де бізде былтырғыдан шүкір. Енді Алла болашақта көрсетеді, оны банаға егілген жерге ол міндетті түрде шөп шығады ол жерде. Мысалы былай айтқанда 1000 гектардан табиғи шабылған жерден сен 3 центнерін алатын болсаң, егістіктен жоқ дегенде 8-12 центнерін аласың. Біз биыл өзіміз 12 центнерін алдық. Банаға жетінек еркек шөп дейміз ғой, жетінекті биыл 1 гектардан 12 центнерін алып отырмыз. Жақсы ғой. А, егер табиғи шөп шабатын болсаң, даланы қутақырлап бәрін шабасың ғой. Тиімді жерде пайдалануға болады деп отқаным ғой, былай айтқанда. Солай болар еді. Бұл жерде жаңа ескеру керек, бұл жерде жаңағы корневой улучшение дейміз, сол мақсатта пайдалануға болады, және жаңағы егер ол дейтін егістік жер болса, маласы дақылдар егуге болады. Есептемелер болса, ұсыныстарыңызды қабылдап, ары қарай министрлікпен жұмыс жасауға дайынбыз. Жалпы субсидия бойынша осы шаруалардан қабылданып жатыр да, өтініш, ұсыныстар. Субсидиялар бойынша ұсыныстар, өтініштер түсіп жатыр. Бұл жерде бір айта кететін мәселе, ұсыныстарды бергенде нақты жалпы мынаны қалдыру керек, немесе мынаны алып тастау керек деп емес, ұсыныстар сол бағытта көбіне көп келіп түседі. Ал негізінен біздер орталыққа жіберген кезде әрбір ұсынысты негіздеп береміз. Мысалы, осындай себепке байланысты мына бағытты қалдыру дұрыс деп есептейміз деп, немесе мынандай себептерге байланысты мынаны алып тастау керек деп. Сондай ұсыныстарды қарап жинақтап бір екі мәрте жібердік. Барлық ұсыныстарды жаңа орталық деңгейде де арнайы жұмыс тобы құрылды, оның ішінде жаңағы мамандар бар, ғалымдар бар, жаңағы ауыл шаруашылық құрылымдарының басшылары бар, депутаттар бар, барлығы сол ұсыныстарды қарап зерделеп жатыр. Енді осы өткен жылдың соңында Роман Васильевич Склярдың төрағалығымен болған кеңесте министрлік тарапынан осы жылдың соңында тағы да жаңағы баяндалған болатын, презентацияланып, сол баяндаманың қорытындысы бойынша осы басталған жылдың ішінде министрліктен арнайы жұмыс тобы құрылып, әрбір өңірге барып, жаңа шаруалармен кездесіп, жоспарланып жатқан өзгерістерді жаңағы кеңестер өткізіп, соны ұсынып, әрбір өңірлерге шығып, шаруалардың да ұсыныстарын өздері жаңағы соны разработчиктер дейміз ғой, дайындап жатқан әріптестеріміздің келу жоспарлары бар екені де айтылды. Бұл уақытта енді талқылау жұмыстары тек бір күндік талқылаумен тоқталмайды, ол жаңағы жүйелі өзгеріс болатын болғандықтан барлық бағдарламалар бойынша бірнеше мәрте талқылап барып, жаңағы түйіндеуді қажет ететін мәселе болып есептеймін. Жалпы субсидияны беруде ашықтықты қамту, жеңілдету керек субсидияны беру тәртібін деп айтты ғой президент. Бұл бағытта мысалы үшін экономикалық тұрғыда қандай мысалы үшін жобалар қолға алыну керек деп ойлайсыз мысалы үшін? Жалпы субсидия беруде ашықтығын қамтуда? Субсидия беруде мемлекет тарапынан қолдаулар бар ғой, бірақ қазіргі таңда бірден бір жері отырған қателік осы ауыл шаруашылығында, мына ауыл шаруашылығында әлде болса осы жүйеліктің болмауы да. Мысалы мына келіп тұрған тәжірибе иелері тұр ғой да, мысалы шаруа қожалықтары, оларда уже технология бәрі орнына қойылған, олар мемлекеттің талабымен жұмыс жасайды. Ал енді оның сыртында қалып отырған мысалы жеке шаруашылықтар бар да, қазіргі таңда өндіріліп жатқан өнімнің мысалы 50-60% сол жеке қосалқы шаруашылықтар, яғни үйдегі сол мысалы 1-2 сиырмен отырған кісілер бар да, солардың бәрін де жүйеге келтіріп, мысалы солардың өзінде жаңағы бір жүйеге келтіретін болса, мемлекет алдын ала біледі кімді қолдау керек екен, кімді қолдамау керек екен. Кеше мысалы осы біз тап болған мәселе да, жаңағы аштықтан өліп жатқан малдардың барлығы көп жағдайда сол мысалы ауыл тұрғындары болсын, басқа сол кейбір жеке шаруа қожалықтарының өздері де сол ауылда малдарын тікелей сол мысалы есепке қоймау,
мысалы мемлекет жаңа айтып отыр мысалы да ауыл шаруашылық басқармасы біз осындай басқа осындай өнім өндірдік сонымен қамтамасыз етеміз мысалы мемлекет қолында бар цифрмен жұмыс жасайды ал олар кей жағдайда соны тіркеуге қоймайды кей жағдайда мысалы яғни қазіргі таңда айтқым келіп тұрған ауыл шаруашылығын ұйымдастыруда белгілі бір жүйелікке келуіміз керек бұрынғы экстенсивті өнім өндіруден интенсивтіге көшуіміз керек себебі жер болатын болса жерді сен көбейте алмайсың оны сатып ала алмайсың немесе оны біреуден тартып ала алмайсың да яғни бар жердің өнімділігін арттыруымыз керек мал шаруашылығы болатын болса мал шаруашылығының да өнімділігін арттыру яғни қазіргі таңда сол айтып тұрған ауыл шаруашылығында бизнес ғылыммен бірге жұмыс жасап өнімділікті арттыратын болса мемлекет бірден бір оларға көмектеседі қолдау көрсетеді яғни ашықтық болмастан бұрын сол жүйелікке келтіру керек яғни жеке қосалқы шаруашылықтар да сыртында қалып қоймау керек дегім келеді иә табиғат құмы тартпай мына агротехниканы пайдалану мына шаруа қожалықтар айтып тұр ғой да жаңа айтып тұр мысалы мен сол жерден білемін егер жауын жауса сол жерден мен мысалы мынандай гектар ала аламын дейді да плюс еще бұл кісі өзінің жерін егіп жатыр яғни бәрі жоспарлы түрде жүріп жатыр да сондықтан бұл кісінің малы ешқашан өлмейді и ол кісіде өндіріс азаймайды себебі жүйелілік бар и жоспар бар белгілі бір технологияны сақтап отыр көптеген шаруа қожалықтары ол сол жаңағы табиғатқа сеніп жауын болса жерден жаңа өнім алады жауын жоқ болса ондай кейбір кемшіліктер бар яғни сол мен айтқым келгені сол экстенсивтіден шығып интенсивтіге көшуіміз керек себебі әлемдік тәжірибе көрсетіп отыр ғой бізден де төмен табиғат төмен кісілер бірнеше өнімді өндіріп әлемдік нарықты жаулап отырған елдер бар сондықтан да мен айтарым ауыл шаруашылығында өнімді өндіруді ұйымдастыруда жүйелілік керек соны үйрету керек түсінікті рахмет мақсұт аға енді сіз деген қанша жылдан бері қазақтың ақ бас сиырын өсуіне дамуына үлес қосып келатсыз өңірде жалпы субсидияның маңызы қандай осы саланы дамытуда мал басын көбейтуде оның ашықтығын қамту бағытында мысалы үшін ұсыныстарыңыз болса енді азық түлік қауіпсіздігі дегенде мал шаруашылығы соның ішінде соған асыл тұқымды мал шаруашылығы да кіреді орны алатын орны бөлек және зор мынау субсидия деген енді кеше президентіміз айтып жатыр ғой бұл енді ол үш төрт ай бойы сол жаңағы түрлі талқылаулардан өтіп жаңағы министріміз ауысты одан кейін жаңағы жаңа министр келіп одан кейін ол кісіменен талқылау өтті одан басқа мынау жаңағы жер жерден шаруа қожалықтары көтеріліп мынау субсидияның төлеу мәселелері жаңағы дұрыс емес аз көп деген бағытта сондай мәселелер айтылды енді мынау осы жылдың аяғына дейін жаңағы субсидияның мәселелері бекітіліп шығуға тиісті еді дегенменен жаңағы субсидиялардың түрін мысалы ауыл шаруашылығындағы субсидиялардың түрін 40 негізі 56 болды деп айтады жаңағы 40 деп жүрміз 20-ға дейін түсіріп соның жаңағы санын азайтып бірақ несін жаңағы көлемін не болмаса қамтуын қамтамасыз ету керек деген бағытта мен енді осы асыл тұқым мал шаруашылығындағы мәселелерменен көптеген жаңағы осындай сұхбаттарда министрмен де жаңағы басқа да бөлім департамент директорлерімен де кездесулерде талай біршама мәселелерді қойып жүрміз соның бірі жалпы енді субсидияда негізі ақша төлеу үшін заң болу керек заңның негізінде төленеді ғой жаңағы субсидиялар деген положение деген өздерінің положение бар сол шығып бекітіледі де солар көбінесе менің есебімше мен оны дұрыс деп есептеймін көп жағдайда дұрыс жазылмайды әңгіменің барлығы жаңағы кешегі антикор екі ай ма үш ай ма айналысты әлі де айналысып жатыр бәлен кісі жаңағы жазаға тартылатын болды деген мәселелердің барлығы кей жағдайда көбінесе мына заңның дұрыс емес жаңағы тараптардың дұрыс еместігіне байланысты кейбір талаптарды жазған кісінің өзі білмейді деп айта аламыз жаңағы не жазып отырғанын өзі білмейді жаңағы деп айтуға болады кешірерсіңдер енді мысалы жаңағы 108-ші приказ деген бар жаңағы 19 жылы шыққан ба соған өзгертулер менен толықтырулар енгізу керек дегенде қазір былай деп жазып жатыр жаңағы соңғы вариантында мысалы мал тұқымын асылдандырудың несі жаңағы бағыты да бір жерде былай деп жазылған мысалы екінші пункт 13 жасар ұрғашы қашарлар бұл аналық болып есептеледі деген жаңағы
10 aylık ұрғашы қатшарлар бұл аналық мал болып есептеледі. Жа сосын оған субсидия төлену керек деген жа. Бұл енді 13 айлығында мысалы дете сол жаңағы немізді күйек неге жіберіп ұрықтандыруға жіберетін болсақ біз одан өнім ала алмаймыз. 13 жастағы жап жас 13 айлықты өнім ала алмаймыз. Неге десең жас мал толып жетіліп болмаған мал деген сияқты. Дұрыс емес пе? Меніңше дұрыс емес деп есептеймін. Я болмаса мысалы қазір әрбір малдың түріне байланысты табарный мал дейміз, жаңа асыл тұқымды мал дейміз. Сол табарный малға 10,000 теңге дейді, ал асыл тұқымды аналық малдарға 15,000 теңге дейді. Екеуінің айырмашылығы 5,000 ғана теңге ақша. Енді бұл салыстыруға да келмейді. Мысалы асыл тұқымды малдың бір басын ұстаудың өзі жаңағы ол 15,000-нан екі есе көп тұрады деп есептеуге болады. Мысалы оның ветеринариясы бар жаңағы, оның жаңағы анализдері бар, оның жаңағы рұқсатын алу керек. Оған жаңағы техника семинатордың өзіне 5,000 теңге ақша төлейді қазір бір шаруашылық, жаңағы малдың басына санағанда бір шаруашылық 5,000 теңгедей. 3,000-нан 5,000 теңгедей жаңағы ұрығын бар жаңағы 1,000 теңгеден әрбір басына есептегенде. Сосын жаңағы басқа да жағдайлар бар, сонда 30,000 теңгеге келеді. Вообще негізі есептің бәрі шамаға келу керек, соғу керек, реальный болу керек жаңағы. Ойдан шыққан есеп болмау керек. Я болмаса мысалы қазіргі ең көп айтылып жүрген мәселенің бірі бұл жаңағы аналық малға сатып алуға ақша төлеу. Сатып алынған аналық малдарға ақша төлеу. Мысалы отандық малға бір бас аналық малға 150,000 теңге, анау жаңағы Украина, я болмаса жаңағы ТМД елдерінен сатып алған аналық малдардың әрқайсысына 225,000 теңгеден, я болмаса Америкадан, жаңа Европадан, Австралиядан сатып алғандарға 300,000 теңгеден деген сондай бар. Сосын тағы бір түрі бар, ненің импортталған мал, аналық малдарға 150,000 теңге деген. Төрт түрі ме, бұл импортталған аналық малға 150,000 теңге деген қайдан шықты? Отечественный бар, СНГ бар, жаңағы Австралия бар, Америка бар, Европа бар. Басқа қай жерден импортталып мал жаңа? Или мүмкін басқа жерде қай жерден импортталу мүмкін? Сонда бұл түсініксіз енді жаңа. Бұны жасақтағанда сонда деген шаруалар да қатысу керек деген сөз бе? Әрине шаруалар қатынасу керек, сосын мамандар қатынасу керек. Президент кеше айтып отыр ғой жаңағы, бұндай госслужба деп жаңағы кісілерді кішкене ыңғайластыру керек, дегенмен жаңағы 60-қа келіп қалды деп лақтырып тастамау керек деген сияқты сол нелерді жөн білетін. Мен бұған дәлел ретінде тағы бір нәрсе айтайын жаңағы. Отандық малдар 150,000 дедік да. Сосын жаңа СНГ Украина дейді 225,000. Біздер Қазақстан еш жерден жаңағы СНГ СНГ-дан я болмаса Украинадан мал ала алмаймыз. Қазақтың ақбас тұқымы деген, я болмаса Әулиекөл бізде өтетін қалмақ сиырлар деген ол Украина мен неде жоқ, жаңағы СНГ-нің елдерінде бізден артық мал жоқ жаңағы, вообще жоқ. Мына жігіттер аралап осы талайына барып көріп тұрсың көзімен. Иә. Есікке тіреліп жоқ болғасын қайтып келіп жатыр ғой жа. Енді сондықтан мен осы жаңағы неге отандық аналық малға 150,000 теңге дегенді 225,000 теңге дегенге ұсынар едім жаңағы. ТМД мемлекеттерінің ТМД мен Украина дейді, бөлекте сөйдеп жазылған ТМД менен 220. Ана жақта жоқ қой, бәрібір оны сатып ала алмайсың. Оған 300,000 алып қой, 500,000 алып қой жаңағы нені, олар сатып ала алмайды. Я болмаса енді Австралия мен ана нелерді айтады, приобретение мынау нені сатып алу, жаңағы импортталған малды сатып алған малдарға 150,000 төлеу. Жаңа айттым, бұл қай жерден импортталған мал, қай жерден келген мал бұл? Бұл былай мысалы қазіргі жігіттердің көбі, шаруашылық басшыларының көбі осы жаңағы субсидияның ережелерінің дұрыс болмауы себебінен көбі солардың залал шегіп жатыр жаңағы. Іс қозғап тағы бірдеңе. Мысалы ғана Камагра деген не бар жаңағы, не болды Татарстанда жаңағы, содан осы елдің бәрі тасыды жаңағы. Қазақстан мал тасыды жаңағы. Ол деген мысалы жаңағы неде шетелде жаңағы
камагр дегенин ул Татарстанга жа. Эн булай караганда Россия сол жагы немалга ма сүттү багыттаган малга Герефордтук мунун малын косот та жага содан чыккан ну нелерди кашарларды жага баспактарды сонун атман сатып атат. Осы көп жигиттердин түбүн нетип атканы захым келтирип атканы осындай мен нелер формулировкалар жага недеги. Заңдагы накты болу керек баары. Тек тикере накт жазылуу керек жага. Содан кийин жагы мукану пайдалануу 12 жагы айдан баштап деген сыяктуу маселелер бар. Ол да кичкене келин кремит анда жагы. Бирок мына субсидияда байкап окуп караган болсаңдар жаке. Акылбек. Онда не деген жагы уруксат болосуң го неге? Аналық малдарды ұрықтандыруға, асылтықтың малдарды. Оның енді жаңағы сүтті бағытысына, жаңағы ұрыққа ақша төленетті, неге етті бағыттағы аналық малды ұрықтандыруға ақша қаралмаған мысалы. Бізді етті бағыттағы аналық малдар өте көп жаңағы көп көп. Искусственное семенение болсын, қолдан ұрықтандыруға ақша қаралмаған. А негізі жаңағы олар қайдан алады енді жаңағы? Мысалы, Акылбекте, мисалы кимде жагы любой чарбашыктылык жагы. Мисалы калай ким менен уруктандырат булар? Булардын несин малын алга карай жаксартуу үчүн ал жагы 12 айлык буканы жиберүү эмес. Жиберип булар аны менен далага көп жаксарта албайт аны менен жагы. Ал үчүн колдон уруктандыруу керек. Я мисалы Сабит чарба кожалыгы бар, Шонайбек чарба кожалыгы бар. Мына турган эки жигиттин экиге де булар өзү кол бука жиберип малдарын эте алмайт жа. Жаксарта алмайт. Осуну ненинде карау керек жа. Приобретение семьи на маточной поголовье деген жа. Неге? Мясной пород. Деген маселелерди энди осы айналада бар го жа. Мен айтып жүрмүн жа, заңда толуп турган бәлем мәселелер бар деп. Мысалы бұқалар, бұқашықтар, 12 айлық бұқашықтар неге қосқан кезде олар бірінші категория болу керек деген жазылған жа. Түйткілдер көп дейсіз. Иә, түйткілдер көп. Бірінші категория деген қандай бұқа? Ол анда жазылады правилада. Ол жаңағы әкесі белгілі бұқа дейді жа. А жалпы бұны енді өзгерту үшін не істеу керек? Басты ұсынысыңыз. Өзгерту үшін осын талқылап жаңа ғана кісілерге дәлелдеуіміз керек біздер жа. Ол үшін ашық алаң керек. Ашық алаң керек. Осы эфирлердің барлығы сонда жету керек деген сияқты бағытта жағы. Жалпы енді бана президент кешегі мәжілістегі отырыста айтып отыр ғой, 3 жылда азық-түлік қауіпсіздігі түбегейлі шешіледі деп. Жалпы бұл бағытта біздің облысқа қандай бір жоспарлар бар ма өзіндік? Азық-түлік қауіпсіздігін қамту бағытында. Нақты жоспарларымыз бар. Бұл бағытта негізінен жаңа бірінші кезектегі шара көктемгі далалық жұмыстарды жүргізу мәселесі. Бұл республика көлемінде жаңағы бұл бағытта қолдау жаңа қандай тетіктер бағдарламалар бар екенін министр баяндамасында атап өткен. Соның ішінде мысалы көктемгі далалық жұмыстарды жүргізуге кең дала бағдарламасы бойынша 70 миллиард теңге, продкорпорация арқылы форвардтық сатып алу жүзеге асыру үшін 80 миллиард теңге қаражат бөлу және көктемгі далалық жұмыстарды жүргізуге қажетті дизельдік отынға жаңағы қажеттіліктерді айтылған болатын. Соның ішінде біздің облысымызда да биылғы жылы 500 мың гектардан астам алқапта егістік алқаптар жаңа егу жоспарланып отыр. Соның ішінде дәнді жаңағы картоп, көкөніс өнімдері бар. Сол өнімдердің көлемін жылма-жыл арттыру жоспарымыз бар. Сонымен қатар ол азық-түлік қауіпсіздігін жаңа қамтамасыз ету толықтай қамту мақсатында көкөніс қоймаларында маңыздылығы зор. Себебі ол жыл 12 ай жаңағы өнімді алған уақытта ғана халық тұрғындар үшін пайдалану емес, оны жыл 12 ай пайдалану үшін жаңағы көкөніс қоймалары сақтау сыйымдылығы бізде жеткілікті болу керек. Бұл бағытта да жаңағы көкөніс қоймаларын салу жоспарлары бекітілген. Енді біздің облысқа келетін болсақ, жалпы жоғарыда атап өткендегідей 500 мың гектардың үстінде алқаптарды егу жоспарлап отырмыз биылғы жылы. Соның ішінде дақылдар бойынша айтатын болсақ, дәнді дақылдар 210 мыңның үстінде, майлы дақылдар 120 мыңның үстінде, көкөніс картоп
бақша дақылдары жаңа 9 мың гектардың үстінде және 170 мыңның үстінде малазық дақылдар егу жоспарланып отыр. Көкөніс қоймаларына келетін болсақ, облысымызда жалпы сыйымдылығы 55-6 мың тоннаны құрайтын 53 көкөніс қоймамыз бар. Ол жалпы біздің облыс қажеттілігінің қоймаға деген сыйымдылығы 85%-ын қамтып отыр. Енді 2021 жылдың өзінде жалпы сыйымдылығы 11 мың тоннадан астам 4 көкөніс қоймасы іске қосылып, жұмысын бастады. Алдағы 3 жылда жаңағы көкөніс қоймаларын салу жоспарымыз белгілі бар. Сол жоспарымыз толықтай орындалған кезде жаңағы көкөніс қоймасына деген қажеттілігіміз толықтай өзімізді қамтитын боламыз. Көкөніс қоймасы бұл өзімізде өндірілген бана көкөністерді жинау үшін бе? Әлде шеттен де әкелінеді ме? Өзімізде, мәселен, біз дегенде дән дақылдар манағы мен қамтып отырық деп атырқ өзімізді. Бірақ манағы айтқандай картоп, күнбағыс, майы бізде әлі өзімізде шығарылған өнімдер жеткіліксіз ғой. Бұл бағытта мысалы оларды көбейту, сол алқаптарды манағы ондай жоспарлар болған ба? Жоспарларымыз бар. Бұл бағытта жаңа көкөніс қоймалары өзімізде өндірілген өнімдерді сақтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар, мысалы, өзімізді толық қамти алмай отқан көлемді де басқа жерден тасымалдап әкелгенде де оны барлығын бірдей жаңа тұтынушылар бірден алып кете алмайды. Сол келген өнімдерді де сақтауға жаңағы мүмкіндік береді. Бұл жерде айта кету керек, жаңа өзімізде өндірілген көкөніс қоймалары тауар өндірушілердің өздерінің жаңағы қоймаларында сақталса, басқа шеттен тасымалдап әкелген мына көтерме саудамен айналысатын кәсіпкерлеріміз бар. Олардың да өздерінің жаңа кәсібіне байланысты көкөніс қоймалары бар, салынған сол қоймаларда сақталады. Жалпы енді азық-түлік қауіпсіздігіне қатысты мына қамтамасыз ету шараларына келетін болсақ, облыста негізгі жаңа 24 түрлі азық-түлік тауарларымен қамту бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оның жаңағы өзімізде қамтылу деңгейіне келетін болсақ, мысалы 10 атауы бойынша бидай өні, макарон өнімдері, нан, сиыр еті, қой еті, консерв өнімдері, шұжық өнімдері, қызанақ, тауық жұмыртқасы, қияр сияқты өнімдер бойынша 100% немесе одан да жоғары қамтып отырмыз өзімізді толықтай. Азық-түлік тауарларының 5 түрі бойынша, яғни картоп, қырыққабат, күнбағыс майы, пияз сияқты, жаңағы тауық еті сияқты өнімдер бойынша біздер 60%-дан 100%-ға дейінгі аралықта қамтып отырмыз. Ал қалған 9 түрі бойынша біздер жаңағы 50%-дан төмен қамту мәселесі сәбіз, сармай, ірімшік, сүзбе, жаңағы өңделген сүт, айран, алма сияқты өнімдер, олар жартысына жуығы, жартысынан көбі тасымалданып алып келінеді бізге. Осы бағыттағы мына өнім өндіру көлемін арттыру мақсатында бізде жаңағы жоспарланған іс-шаралар кешені бар, инвестициялық жобалар жүзеге асыру бойынша. Бұл жобаларға сәйкес 2021-2025 жылдары 94 жоба 170 миллиард теңгеге құрайтын, жалпы құны 94 жобаны жүзеге асыру жоспарланған болатын. Осы 21 жылы межеленген жұмыстарымыз іске асырылды. Енді оған тоқталатын болсақ, жаңағы жалпы құны 18,4 миллиард теңгені құрайтын 18 жоба іске асырылды. Оның ішінде жаңа ірі жобалар, мына қаланың айналасында World Green Company дейтін 12 гектарға орналасқан жылжай кешені, жаңа Бейстон жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 4000 тонналық көкөніс қоймасы, жаңа атап өткендей көкөніс қоймалары, және Уральск Трейд Компания дейтін жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жылына 47000 тонна өнім өндіретін сүт өндіру цехі іске қосылды. Енді қалған жобаларымыз жаңа 76 жоба бар, қалған 2022-2025 жылға іске асыру, олардың жалпы құны жаңа 140 миллиард теңгеден астам. Осы жобаларды жүзеге асыру межелері қойылған, және де оған қосымша кәсіпкерлермен, жаңа инвесторлармен осы салаға келу бойынша, ынталандыру бойынша түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, тағы да жобалар қатары көбейеді деген сенімдеміз. Рахмет. Жалпы экономист ретінде біз бағанағы түгел азық-түлік қауіпсіздігін қамтуда 3 жылда бағанағы 24 азық-түлік несі деді ғой, түрі деп. Соның енді жартысынан көбін қамтуға өзіміз мүмкіндігіміз бар ма, ең болмаса? Енді ол азық түлік мәселесі өте өзекті мәселе деп айтуға болады. Себебі азық түлік бағасы ол бәрін құрайды. Азық түліктің бағасы өссе ол инфляция, инфляцияның ар жағында ол біздің теңгеміздің құнсызданып отыр. Сондықтан да азық түлік бағасын реттеу ол, яғни кез келген мемлекеттің өзінің алдында тұрған міндеттерінің бірі деп ойлаймын. Енді бұл азық түлік пен біздерді толықтай өзімізді қамтамасыз ете аламыз. Сол мен ғалым ретінде айтарым, яғни біздің университетте
ғалымдар бар, мысалы, көптеген өзінің де әзірлеген әзірлемелері бар осы бизнесқа арналған да. Енді бизнес, үкімет және ғылым екеуі осы үш спираль бір-бірімен осы айналып жататын болса, онда белгілі бір нәтиже береді. Сондықтан да Батыс Қазақстан облысының оған толықтай мүмкіндігі бар. Ол жерде орналасқан жағдайда оған жұмыс жатқан ресурстар да бар да. Сондықтан да азық-түлікті қамтамасыз етудегі технологияға қатысты көп мән беру керек деп ойлаймын. Мысалы, қазір осы тұрған шаруа қожалықтары өздері біледі. Қазір олар тікелей, мысалы, әрқайсы әртүрлі ғылым орындарымен жұмыс жасап отыр ғой. Бізде де, мысалы, Жәңгір хан университетінде де көптеген ғылыми әзірлемелер бар. Соған қарай бет бұратын болсақ, біздің азық-түлікті ауыл шаруашылық басқармасы айтқандай жүз емес одан да артығымен қамтамасыз. Әрине енді біздер енді жаңағы экзотикалық өнімдермен қамтамасыз ете алмаймыз әрине, ал басқа күнделікті өзінің күнделікті қажет тұрмысқа қажетті азық түлікпен қамтамасыз етуге толықтай мүмкіндігіміз бар және оны толықтай мен айта аламын. Ол үшін мысалы жаңа айтып отқан ауыл шаруашылығында өнімділікті арттыру, сол жердің өнімділігін арттыру, мысалы әртүрлі жаңағы нені энергосберегающий технологиялар бар да, оны қолдануға болады. Мал шаруашылығында жаңа нақты айтып отыр шараларда, мысалы мал шаруашылығында өнімділігін арттыру керек. Яғни белгілі бір жүйеге қоятын болсақ осы саланы, онда әрине азық-түлікпен толықтай қамтамасыз етуіміз. Жалғыз біздің аймақ емес, барлық енді әрине сонау енді Ақтауды сияқты алыс аймақтарды айтуға болмайды әрине. Басқа мысалы Қазақстанның барлық аймақтары өз өзін толықтай қамтамасыз ете алады. Бірақ енді қазір де дүкенге кірсеңіз әрине өзіңіз өкінесіз, көбісі тұрған импорт, сол ауыл шаруашылығы, сол сүт болсын, сол қаймақ болсын, басқа болсын, соның барлығы өзімізде өндіріліп былай қарағанда. Тек белгілі бір технологияны жүйеге қоя білу керек деп ойлаймын. Түсінікті. Енді өкінішке орай уақытымыз да аяқтала келіпті. Сөз соңында президенттің кешегі тапсырмаларына байланысты өздеріңіздің ой пікірлеріңізді қорытындылап айтып өтсеңіздер қысқа ғана. Мақсат аға, өзіңіз. Енді жағы бұның бәрі қолдан келетін нәрсе ғой жа. Бәрі қолдан келетін нәрсе, оны жұмыла көтерілген жүк жеңіл дейді. Осыдан бастап барлығымыз жағы осыған осы мәселелерге көңіл бөліп жұмыстанатын болсақ, бұның бәрі әрине орындалады. Осы уақытта біз жұмыс жасауымыз керек, президентті қолдауымыз керек. Айтылып жатқан күш бірлікте деп жа, бірлік болса тірлік болады. Рахмет. Енді президентіміз жа субсидия мәселесіне келгенде үлкен сынға ұшырап жатыр жалпы біздің осы ауыл шаруашылық саласы. Сондықтан енді мына айтамыз ғой, қанша жерден осы ауыл шаруашылық саласында субсидия шаруаларымыз айқайлай береді деп көп жерде естіп жатамыз, бірақ сол айналып келгенде сол ауылдағы ағайынның, ауылдағы жалпы елдің шаруасына араласып, сол жердің жоғын жоқтап, мұңын мұңдап, жаңағы сол жердің әкімшілігіне өздерінің қол ұшын беріп отқан ол шаруалар. Оны мойындауымыз керек. Егер сол жердегі мына азын шоғын берген субсидияны тек қана өзін емес, осы жалпы шаруалардың барлығы да елге жұмсап отыр. Сонда еліміздің бірлігі мықты болсын дейміз. Енді біздің президентіміз кеше өзінің жолдауында айтып жатыр. Ал енді болашақтан жақсы үміт күтеміз. Ол кісінің жағы айтылған әңгімелерінің бәрі жүзеге асады деп сенеміз. Рахмет. Енді бана кеше елбасы қозғаған мәжіліс алдында айтып жатқан әрбір сөздің өзін бана халыққа жолдап жатқан жолдауында өзінің жаны бар. Енді жаңа үкімет құрылды. Жаңа үкіметпен енді жақсы табыстарға жетеміз деп ойлаймыз. Бана айтып отқан енді бәрі де ауыл шаруашылығы жағынан азық-түлік бұл қамту ауыл шаруашылығынан басталады. Себебі біз осы жерде соның суығына тоңып жүретін, ыстығына күйетін бәріміз осы шаруа қожалықтары. Сондықтан да сол банағы айтып отқан жеңілдік, бұл субсидия деп айтқан менде субсидия бұл дейтін бана қандай да бір шыққан шығынның өдеуі. Ол пайда табу емес, өдеу бана шыққан шығынды қандай да бір жеңілдік беру. Сол жеңілдік берілген жағдайда бана азық-түліктің де бәрі баға сақталады. Сосын екінші айта кететін себебі бір жерде осы ереже бізде бір алып өткенде біз желтоқсан айында министр мырза Қарашөкепте болған кезде ескертіп айтқанбыз. Біз осы 30 жылдың ішінде жоқ дегені 10 шақты министр ауысты. 10 шақты министр ауысқан сайын біздерде жоқ дегені 20-30-да осы бана ереже ауысты. Сол ереже қайта белгілеп 5 жылға тұрса, сол кезде бана қожалықтардың өздерін алға қойған, жоспарлаған, біз өзіміз бір жоспарларымызға жетеміз тек қана. Себебі бір жылда екі жүз ереже өзгереді. Соның бір тұрақты болса. Екінші айта кететініміз, банағы берілетін субсидияның бәрі уақытында берілсе.
dağ жумуштарга убактында көктөмдө берилсе, мына калган ар бир эреже өзүнүн эрежеге калай сай келет, сол калай тапшырылды заявка сол түндө төлөнсө. Энди болушу айтатмыз, энди элимизде ауызбүчлүк болсун, тынчтык болсун, тезирек мына тынчтык болуп, бурунгу калпыбызга кайтып көшөйүк. Аман болуп башыбызда. Жакшы. Энди жаңа айтып кеткендей, көп өзөктүү маселени айтты, ошондуктан да мен айтатыным, экономика дамуу үчүн ал hükümet biznes kararı yok, biznes kılımına bağıttalı olarak sonunda da bizden küşümüz birlikte deyken gülüyor. Rahmet. De, jana, köptegin tüyündü meselelerin barlağın toxtalıp talqılap atırqo. Şimdi tüpkülükte neticemiz, jana'dan 2021-2025 yılğa ulttık joba dep jana bağdırlama qabıldanıp atır. Osı memlekettik koldoo bağdırlamaların barlığın kayta qarap jüyeli özgerister bolat dep atır. Sol özgerister оңынан болып, жаңа шаруаның басында жүрген әріптес ағаларымыз бар, мына ғалым мен барымыз бірлесе, осы мемлекеттік қолдау бағдарламаларын қолданып отырып, егініміз, қамбамыз егінге толы болып, жайлауымыз малға толсын. Еліміз өркендеп алға баса берсін дейміз. Бірлесе жақсы жетістіктерге жетейік деп шақырамыз. Айтқаныңыз келсін. Осымен хабарымыз тамам. Аман сау, жүздескенше ағайын.